Бүгін тамыздың 4-і, сәрсенбі. Бүгін. Я, бүгін тамыздың 4-і. Сәрсенбі күні. Көп уақыттан бері кездескен жоқпыз. Бүгін осы вебинарды өткізудің сәті түсіп тұр. Бүгінгі тақырыбымыз ВЭК автожобасының идеологиясы. Бұл ВЭК World қауымдастығының үздік жобаларының бірі. Сондықтан да бүгін ВЭК авто туралы әңгіме етеміз. Менің есімім Есімбет Василь, Алматы қаласынанмын. ВЭК World Limited қауымдастығының серіктесімін сіз сияқты. Барлықтарыңызға қош келдіңіздер деймін. Қазір жаз мезгілі. Мүмкін қандай да бір жұмыстарыңыз баяулап қалған шығар. Бірақ бұған ешқандай өкінудің, ренжудің болмаса, тағы да басқа ойлануының қажеті жоқ, себебі жаз уақытында үнемі сондай болып тұрады. Вебинарлар өз кезегімен жүріп жатады. Бүгін мұны сәті қазақ тілінде ВЭК авто жобасының идеологиясы туралы айту. Я, Гүлжахан ханым, көптен көп рахмет сізге. Негізі ВЭК авто жобасы былтыр 2020 жылы күз уақытында 1 сентябрь күні өзінің басталған көп серіктестері ВЭК автоның ұтымды жақтарын пайдаланып, су жаңа салондан көліктерін алып мініп те үлгерді. Оны жасап алғанда, жасап жатқанда серіктестеріміз көп. Бүгінгі айтатын тақырыбымыз ВЭК автода болып жатқан жаңалықтар, болып жатқан өзгерістер, негізі ВЭК авто қалай өмір сүріп жатыр. Сол жайлы әңгіме етейік, сұрақтарыңыз болып жатса, вебинардың соңында сұрақтарыңызды қойып жатарсыздар, бір жақсы талқылау болады деп ойлаймын. ВЭК авто жобасы өмірге келген кезде аз уақыттың ішінде, аз уақыт дегеніміз ол 3 ай болған, ең басында барлықтарыңыз білесіздер, максималды түрде 30% автокөліктің құнына 100% депозит жұмыс жасап, 3 айдың ішінде жаңа көліктер алынып жатты. Қазір біздің маркетингіміз өзгерді. Қазір ВЭК автода 30% емес, 35% автокөліктің жалпы құнының 35%-ына көлік алуға болады. Бұл мүмкіншілікте пайдаланып жатқандарыңыз бар. Уақыты да ұзарып жатыр, иә, депозиттердің, сол туралы айтайық. Негізі ВЭК автоның осы жобаның міндеті қандай? Бұл жерде мақсаты әрине қауымдастықтың серіктестеріне, жаңа айтып кеттім, 35%-ға 100% автокөліктің құнын беріп, өзіңіздің таңдаған аз уақыттың ішінде, қазір ең аз уақытымыз ол 5 ай болды, иә, 150 күн. Сол уақыттың ішінде 100% депозиттеріңізді алып, автокөлік алуға мүмкіншілік бар. Ал егер де 5 айдың ішінде таңдаған көлігіңізге қаржыңыз жетпей жатса, оны ұзартып, реинвест жасауға болады. Сондықтан да үнемі өздеріңіз жұмыс жасап жатқан, өздеріңіз қатысып жатқан жобалардың барлығының жаңалықтарынан, өзгерістерінен үнемі хабардар болыңыздар, чаттарды қарап отырыңыздар, бақылап отырыңыздар, спонсорларыңызбен үнемі байланыста болыңыздар. Бұл жерде ВЭК автода қазір енді ВЭК монетасы
өндіріліп жатқан, шығып жатқан бірден бір жоба ВК-орлдағы, басқа жобалардың барлығы райдо токенімен жұмыс жасап тұр. Сондықтан да біздің ең бірінші, ең жақсы көріп, жинақтап, өсіріп жатқан монетамызды осы ВЕК авто жобасында тауып өндіре аламыз, жинақтай аламыз. Жаңалықтан хабардар болып отырыңыздар. Бұл жерде өте үлкен табыс көзі. Қазір бұның бәрін сан түрінде көрсетіп кетемін. Маркетинг өзгеріп жатқан өздеріңізде білесіздер, я ВЕК автоның, ВЕК авто маркетингі. Негізі кез келген жобадағы маркетинг бұл табыс табудың құралы болып табылады. Сондықтан да маркетинг қауымдастықтың барлық серіктестеріне жұмыс жасап отыр. Не үшін? Себебі маркетинг бұл, менің ойымша, маркетингтер, я өмір өзгереді, ақшаның құны өзгереді, жобаның өзінің алға қойған мақсаттары бар, я? Сондықтан да біздің қауымдастық үшінші жыл жұмыс жасап тұрғаннан кейін қарқынды дамыған кездері де болды. Қазір деген мүмкін қандай да бір жобалар баяулап, жұмысын баяулатып жатқан шығар, онда тұрған түкте жоқ, себебі осы жақын арада, осы бұйыл ВЕК монетасының эмиссиясы аяқталғаннан кейін ВЕК-ның мақсаттары да, философиясы да, концепциясы да өзгеріп, серіктестерге холдер болуды ұсынып, осы холд саясаты жан-жақты ашылып, серіктестерге жеткізілген. Холд жұмысы жайлы біздің орыс тілінде де, қазақ тілінде де жақсы вебинарлар бар. Холдерлар деген ол қауымдастық ұсынып жатқан монеталарды, токендерді ұстап, жинақтап, өсіріп, мейлінше максималды түрде табыс табуға көзделген саясат. Сондықтан да қазір барлығымыз тек қана қауымдастықтың серіктесі ғана емеспіз. Біз қауымдастықтың, былайша айтқанда, өздеріңізді холдерлар деп санаңыздар, себебі жобада, ВК-ворлд жобасының қаншама проектісінде жұмыс жасап, кошелектерінде токенді, монетаны жинақтап отырған серіктестер, бұлардың барлығы қазір холдерлар болып саналады. Енді маркетингте өзгерістер болды, оны өздеріңіз білесіздер, қарап бақылап отырған шығасыздар, себебі барлығымыздың депозиттеріміз, автодепозиттеріміз жұмыс жасап отыр. Маркетинг жаңа айтып кеттім, бұл табыс табудың бір нақты, керемет, құралы. Қандай да бір жобаға келгенде, әрине біз маркетингті талдаймыз, санаймыз, қараймыз. Сондықтан да маркетинг, ВЕК автоның маркетингі серіктестерге мейлінше аз қаражат бола тұрып, аз қаражатпен максималды түрде табысқа жетелеп алып кететін керемет бір құрал ретінде таныңыздар. Қазір сандарға көшейік. Жаңа айтып кеттім, биылғы 2021 жылғы ВЕК-ның шығаратын монеталары, ВЕК монеталарының эмиссиясы аяқталды. Негізі ВЕК эмиссиясы шектеулі, оны барлықтарыңыз білесіздер. Жыл өткен сайын ВЕК монетасы 21 миллион штук басында шыққан. Бұл жыл өткен сайын азайып жатыр, азайып жатыр, азайып жатыр. Сондықтан да жобалардың жұмыс жасау мерзімі бізді табысқа алып келетін, көздеген табысымызды алатын мерзімдер бұл әрине ұзарады.
Бұның жақсы жақтары бар, әрине, не үшін, себебі деген жобаның жұмыс жасап тұрған жақсы, қазір деген криптовалюта әлемінде болып жатқан жаңалықтарды өздеріңіз білесіздер, иә, үлкен-үлкен бірінші орында тұрған монеталардың курсын білесіздер, қалай болып жатқан, ол монетамен жұмыс жасап жатқан проектілердің, талай проектілердің жабылғанын білесіздер, иә. Сондықтан да менің ойымша біздің жоба, VECA World жобасы, былайша айтқанда, өміршең жобалардың бірі екенін дәлелдеді. Себебі басшымыз, көшбасшымыз Искандер Шамилевичтің жобаның жұмыс жасап тұруына, толыққанды жұмыс жасауына өте көп қызмет атқарып жатыр, өте көп күш салып жатыр. Сол үшін ВЕК монетасының болашағы менің ойымша өте зор, мен оған сенімдімін. Себебі жобаға келгеннен бері менің жанымдағы серіктестер, бір офисте жұмыс жасап жатқан серіктестер, одан басқа қалалардағы серіктестер өте көп капитализация жасады. Қазір біздің күтіп отырғанымыз ол әрине жаңартылған проекттер, жаңа проект, бұл енді криптовалюта әлемінде бір керемет таңғалатын жайт. Криптовалюта әлемімен таныс, онымен жұмыс жасап жүрген инвесторлардың, холдерлардың барлығының VECA World-қа келуіне, VEC монетасына керемет көз тігуіне, онымен жұмыс жасауға ұмтылуына барлық жан-жақты жағдай жасайтын, таңғалдыратын проект бізді күтіп тұр. Оның бәрінен алдағы уақытта хабардар болыңыздар. Себебі үнемі жаңалықтарды қарап, жіті тыңдап, өздеріңіздің портфельдеріңізде қай проектте, қай жобада қаншама табыс жиналған қарап, оларды өз уақытында өсіріп, проектілердің беріп отырған мүмкіншіліктерін пайдаланып отырған ол енді осы холдерлардың бірден бір стратегиясы деп санаймын. Сондықтан проектіге келдіңіздер, кірдіңіздер, қандай да бір жұмыс жасадыңыздар, иә, сондықтан да мүмкіншіліктердің барлығын мейлінше пайдаланып, монеталарыңызды, токендарыңызды өсіріп отыруға барынша өздеріңіз еңбектеніңіздер. Бүгінгі таңда VECA World Limited қауымдастығы криптовалюта әлемінде кәдімгідей өзінің аты бар, өзінің орны бар қауымдастық, проектілер жұмыс жасап тұр. Оның ішінде VECA-да жаңа айтып кеттім, үздік жобалардың барлығы бірі, қарқынды дамып жатқан, қарқынды келе жатқан жобалар да бар. Онда былай орысша айтсақ, активно жұмыс жасап тұрған, иә. VECA-ға келсек, қазір осы қауымдастықта бізде VECA монетасын шығарып тұрған бірден бір экосистема. Неге экосистема деймін? Себебі VECA автопроектіне кірген кезде, өздеріңіз білесіздер, активі бөлек, VECA автоның монеталары, FST активі бар, өзінің жеке биржасы бар, монеталарды салу, сатып алу, шығару, оның барлығы бір кабинетте барлығы жасалады. FST-ні айтып кеттім. FST бүгін өте керемет, өсіп келе жатқан актив. Бұндай болады деп ешкім ойламады. Қазір бағасы бүгін $96 асты, $100 жақындап келе жатыр.
Сондықтан да ФСД активін мейлінше қолдануға барынша өздеріңіз еңбектеніңіздер. Себебі берері көп, аларыңыз одан да көп болады. Сондықтан да осы депозиттер жасап, реинвест жасауға мейлінше өздеріңіз еңбектеніңіздер. Енді ВЕК авто жобасының пайдасы, ұтымды жақтары, жаңаға айтып кеткен ФСД активі, бұндай курсты ешкім күткен жоқ, бұндай курс болады деп, біздің күткенімізден де ары өсіп кетті бағасы, тамаша. Егер де басында депозиттер жасап ашылым жатқан кезде ФСД активі бізге өте көп қажет болса, көп мөлшерде қазір өте аз мөлшермен депозит ашаласыздар. Одан кейін ФСД-ні қазір табудың бірнеше жолы бар. Бұрын ол шектеулі болса, қазір жолдардың, есіктердің барлығы ашық. Енді ВЕК авто бағдарламасында мүмкін маркетинг бойынша серіктестер, кейбіреулер әлі де маркетингті жақсылап талдап, бұл жердегі рефералдық бағдарламаға көздері түспеген шығар, иә? Бұл жерде рефералдық бағдарламаның 10 деңгейі бар. Егер де жоба бұндай мүмкіншілік беріп жатса, онда барынша бұны пайдалану қажет деп ойлаймын, себебі 10 деңгейлі рефералдық бағдарлама бұл көп жобаларда беріле бермейді. Оны өздеріңізде жақсы білесіздер. Біз көбінесе VECA World-тың жобаларында 3 деңгеймен жұмыс жасап үйренгенбіз. 3 деңгейге шейін ғана табыс көзін аламыз, одан артық төленбейді. Оған да келісіп жұмыс жасап жатырмыз. Ал ВЕК автода 10 деңгейлік рефералдық бағдарлама бұл өте тамаша мүмкіншілік. Енді жаңағы айтып кеткен экосистема, жоғары жақта айтылып кеткен экосистема, ВЕК монеталарын сатып алудың және сатудың өзінің ішкі биржасы бар. Көп жаңадан келіп жатқан серіктестер шатасып жатады, білмей жатады, сондықтан да спонсорлар жол сілтеп жіберіңіздер, жол көрсетіп жіберіңіздер. ВЕК автоның өзінің монеталары болады, ішкі, ол тек ішкі биржада сатып алынады және сатылады. Coin Galaxy біздің биржада оны алу мүмкін емес, оны өздеріңізде білесіздер. Сондықтан да жаңадан келген серіктестеріңізге айтып отырыңыз осыны. Максималды түрде ВЕК авто жобасынан табыс табам десеңіздер, онда әрине депозит құру керек. Менің айтуым бойынша, менің ойым бойынша міндетті түрде, егер сізде басында ВЕК автоға кірген кезде қандай да бір жинақтап алған ФСД активтеріңіз болса, онда міндетті түрде депозит ашыңыздар, міндетті түрде. Қазір жаңадан келіп жатқан серіктестеріңізге осы алгоритмді көрсетсеңіздер, бұның бәрін жасап, үйреніп алу, өз бетімен жасау өте оңай. Бір-екі депозит құрғаннан кейін адам өзі жасай береді. Ең бірінші, кабинетті ВЕК авто жобасына тіркелгеннен кейін кабинетті тизермен аламыз, ол ТРЦ-20 деп аталады. Өздеріңіз көресіздер, иә? Тизерді қазір білмейтін криптовалюта әлемінде жұмыс жасап жатқан серіктестердің бірде бірі жоқ деп ойлаймын, себебі көп биржада сатылатын монета.
Сондықтан да, кәдімгі фиатный ақшаны осы тизерге ауыстырамыз, одан кейін кабинетімізді толтырамыз. Негізі ең бірінші серіктес келген кезде кабинеттің интерфейсімен таныстыру керек, міндетті түрде кабинет қалай құрылған, қалай жұмыс жасайды, қай жерде не тұр, жоғарғы жағында, оң жағындағы менюда, одан кейін биржаға қалай кіріп шығады, я, векті қалай сатып алады, сатады, квестіні қалай сатып алады, сатады, соның барлығын міндетті түрде көрсетесіздер. Негізі біздің жобалардың барлық кабинеттің интерфейсі керемет, маған өзіме қатты ұнайды, жұмыс жасауға ыңғайлы, барлығы түсінікті, тетіктердің барлығы орын-орында тұр. Үйренуге де, көрсетуге де, жұмыс жасауға да өте ыңғайлы. Енді тизер кіргізгеннен кейін кабинетке Векавтоның өзінің ішкі биржасынан век монеталарын сатып аламыз. Үнемі тұрақты баға 7 доллар. Білесіздер, иә? Бір веттің бағасы үнемі тұрақты 7 доллар. Сондықтан да осы бағаға ыңғайлап, қаншама қажет қаражат, соны кіргізесіздер, санап алу керек ең бірінші, иә? Одан кейін біздің үшінші қадамымыз ол лицензияны іске қосу. Сіздер білесіздер, век автожобасында өзінің лицензиялары бар, бұл қазір келесі файлда көрсетіледі. Қандай лицензиямен жұмыс жасаймын дейсіз, ол өзіңіздің таңдауыңыз, иә? Бізде бірнеше түрлі лицензия бар, қажеттесеңіздер қаншама мың доллар тұратын лицензия бар, оны да қазір көреміз. Ол сіздің қалтаңызға, қаражатыңызға, бұлайша айтқанша, сіздің тәбетіңізге байланысты. Енді төртінші қадам көлік депозитінің көлемінен, толық көлемнен сіз толық құнынан 35%-ын век монетасымен толтырасыз. Егер де сіз тек век монетасын депозитте қолдансаңыз, онда сізге 365 күн күту қажет, депозитіңіз бір жылдың ішінде жұмыс жасап, 35%-дің үстіне 65% қосылады, солай 100% қаражатыңызды алып шығасыз. Ал егер де сіз бір жыл, әрине, бір жылға депозит ашып жатқан бірде бір серіктес мен жанымда көрмедім, иә, командамда, офисте, айналамда жұмыс жасап жатқан серіктестердің бірде біреуінен көрмедім. Әрине, біз қаражат болғаннан кейін оның тез жұмыс жасаған, тез табыс алып келгенін қалаймыз, иә, сондықтан да егер де ең аз мөлшерде депозитіңіз жұмыс жасап шыққан, егер көргіңіз келсе, алғыңыз келсе, онда көлік құнының 15%-ның мөлшерінде тездеткіш аласыз. Тездеткіштің аты FASTER, FAST дейміз. Егер FAST қоссаңыз 15% көлемінде, онда депозитіңіз 150 күннің ішінде жұмыс жасап шығады. 5 айдың көлемінде 100% қаражат табасыз, иә? Енді соңғы қадам депозитіңіз жұмыс жасап уақыты біткен кезде тура сол күні 151-ші күні қалай уақыты бітеді, 151-ші күні өзіңіздің балансыңызға, теңгеріміңізге 100% век монетасы келеді. Сол век монетасын ішкі биржада сатасыз, одан кейін кошелегіңізге, әмияныңызға шығарып аласыз. Мына жерде 5% комиссия ұстайды дейді. Я, әрине, жоба жұмыс жасап тұру үшін әр программаның өзінің комиссиясы бар, век авто 5% комиссиясын ұстап отырады. Ары қарай кеттік. ФСТ активі бәрімізді осы бір тамсандырып отырған ФСТ активін қалай алуға болады, иә? ФСТ активі
ең бірінші осы век авто ішкі биржасынан сатып алуға болады, иә. Кабинетте купить ФСТ, продать ФСТ деген екі терезе бар, сол жерден осыны жасауға болады, менюдан тауып аласыз, көресіздер, иә. Енді крипто акселератор жобасынан АЦЦ активін осы век авто кабинетіне кіргізіп, АЦЦ-ні ФСТ-ға ауыстыруға болады. Бұл операцияны біз бір рет жасағанбыз, оны барлықтарыңыз білесіздер, иә. Курс бойынша қазір АЦЦ активінің курсы $17 көлемінде. ФСТ-ға ауыстырсаңыз, сол екеуінің курсына байланысты ФСТ теңгеріңізге келеді, балансыңызға, иә. Енді тағы да бір жоба, призм вектор жобасы, призм монетасымен жұмыс жасап тұрған. Ол жерде GNT деген тездеткіш актив бар, оны да аударуға болады, аударғаннан кейін ол ФСТ активіне ауысады. Негізі бұндай мүмкіншілік бізге берілмеген өтіп кеткен уақыттарда, иә, өтіп кеткен мерзімде. Қазір бағана айтып кеткенде есіктердің барлығы ашық. Егер де осыны жасайым десеңіздер, негізі Искандер Шамильевич осындай мүмкіншілік берген кезде осының барлығын пайдаланып алу керек. Айттыма, негізі жасау керек. Оның артында бір ой тұр, бір мақсат тұр деп ойлаймын, сондықтан да мүмкіншілік бар ма? Міндетті түрде пайдаланып алыңыздар. Енді төртінші қадам, төртінші вариант ФСТ активін қалай табамыз? Сіз автодепозитіңіз жұмыс жасап, көлік құралыңызды сатып алған кезде, салоннан сатып алған кезде осы век авто жобасы туралы бір керемет бейнеролик түсіріп, оны компанияға жібересіз. Қалай жасайсыз, спонсорларыңыз айтып кетеді. Өте жақсы, профессионалды түрде, неден бастадыңыз, қалай жасадыңыз, қалай алдыңыз, қалай сатып алдыңыз, осының барлығын түсіріп компанияға жіберсеңіз, онда компания сізге депозитіңіздің бастапқы төлемінен 30% түрінде кэшбэкті ФСТ түрінде жібереді. Міне, осы төрт түрлі варианты бар, мүмкіншілігінше пайдаланып қалыңыздар. Қазір енді активно жұмыс жасап отырған серіктестерге мына 2 мен 3-ші варианттары қызықтырат деп ойлаймын. Негізі барлық вариантты қарастырып, ФСТ активін теңгерімдеріңізге түсіріп отырсаңыздар болады. Енді қазір век автоның жұмыс жасап тұрған лицензияларына көз жүгірсек, я бағана айттым ғой, неше мыңдаған долларға лицензияда бар деп, $120,000 лицензия бар, 400 күн жұмыс жасайды. Мына жерде таблица бойынша көріп отырсыздар, сандардың барлығы анық көрсетілген. $120,000 лицензиясы сізге $3,000,000 көлігін алуға мүмкіншілік береді. Көп серіктестердің, көлік сатып алған серіктестердің бейнероликтерін көрген боларсыздар. Барлығымыз тамашалап отырмыз, кім қандай жетістіктерге жетті, қанша уақытта жетті. Ойланбай жасалған керемет жетістіктер. Ойланбай деп неге айтам? Бұл жерде көп ойланып, қалай болады, қалай жұмыс жасайды, мен қарай тұрайын, тоса тұрайын, өтейін, бүтейін деген серіктестерден көрі, тез, жылдам, ширап, бірден батыл шешім қабылдаған серіктестер, ол әрине үнемі ұтыста болады. Қазір ең минималды түрде лицензия ол $50, 130 күн жұмыс жасайды, бірақ депозиттер 150 күн жұмыс жасайды, иә. Минималды түрде сіз $200 депозит құра аласыз, сіздің максималды алатын табысыңыз $200. Енді біз бұрынғысынша ең басында басталған кезде $50 $1,000
депозитіміз жұмыс жасайтын, берілетін табыс сондай болатын, $1000. Сонымен бұрынғысынша жұмыс жасап жатырмыз. Сіздерге де солай кеңес беремін. Әрине, $50 лицензия беріліп тұрса, максималды не береді жоба, соны алуға мүмкіншілік жасау керек. Бұл таблица барлық жерде бар, Векавтаның чатында бар, кабинетіміздің бірінші бетінде бар, маркетинг план бойынша, иә. Бұны барлықтарыңыз білесіздер деп ойлаймын, сондықтан да аса тоқталып кетпей. Келесі. Міне, мына жерде бірінші лицензияға есептеу мысалдары көрсетіліп тұр. $50 лицензия аласыздар. $350 төлем жасайсыздар, век монетасын сатып аласыздар, иә. $50 сатуға лицензия жұмыс жасап бітеді, сол кезде кабинетіңізге толтырып салып қойыңыз. $50 лицензияны жаңартуға сақтап қойып қойыңыздар, қажет болады. Сондықтан да барлық төлеміңіз $450 болады. Егер де FST активін қоспасаңыз, бұл жерде бір жылда $1000 аласыз, 122%-ға өседі таза табысыңыз, иә. Ал егер де FST активін қоссаңыз, онда таза табысыңыз 158.4% болады, себебі бұл 5 айға саналған. 5 айға саналған, бұны мен ойлаймын барлықтарыңыз білесіздер. Бұл негізі бұл таблицаны барлықтарыңыз жаттап алған шығарсыздар, иә. Негізі алғашқы бірінші депозит жасаймын деген серіктестердің барлығы бұл таблицаны жатқа біледі. Енді VK World-тың былайша айтқанда ұтымды жақтары, козырлары деп айтып кетейін, иә. Осы үш қадамы емес, үш жағын айтып кетейін, иә. VK авто жобасының, иә. Бұл жерде негізі жобаға жан-жақты қарау керек, иә. Бұндай мүмкіншілік беріп жатқан жобалар аз. Жобалар аз. Бізге жоба не беріп тұр қазір, иә? Жоба не беріп тұр? Бізге век монетасын беріп тұр, иә? Инвестициялау үшін ақша, иә? Бағана айттық, тизермен кіргізесіз, век монетасын сатып аласыз деп, иә? Жоба жан-жақты қамтылған, жан-жақты жасалған, техникалық түрінде ешқандай ақаулар, ешқандай бір түсінбейтін жерлері түк те жоқ, иә? Сол үшін Векавтаның осы үш ең ұтымды деген жақтарын естеріңізге сақтап алыңыздар, иә. Бұл бірінші, әрине, инвестициялау үшін ақша, иә, век монетасы. Екіншіден, оқып үйренуге уақыт, иә, әрине. 5 айға депозит жасадық па, 5 айдың ішінде жоба қалай жасап тұр, жобада қалай жұмыс жасаймыз, қалай табыс таба аламыз, тағы да не істей аламыз, қосымша қандай табыс таба аламыз, қосымша тағы да не істей аламыз өзіміз үшін, иә. Соның барлығын оқып үйренуге түгел толық барлық деген қауымдастықтың лидерлары, басшылығы барлығы жұмыс жасап отыр. Вебинар дейсіздер ма, неше түрлі тілде оқу академиясы дейсіздер ма, иә, блокчейн академиясы дейсіздер ма, криптовалюта бойынша оқу дейсіздер ма, толық барлығы бар. Егер де білемін, осы жерде былайша айтқанша жілігін шағып майын аламын десеңіздер, барлығы жан-жақты қамтылған. Маған өте ұнайтыны, вот менің ең бірінші жасайтыным, ол әрине телеграм чаттарды оқу. Себебі телеграм чаттарда бізден бұрын қауымдастықтың бірінші күні ашылған серіктестері бар. Олардың беретін кейбір схемалары енді таңғалдырады. Былайша айтсақ, өте таңғалдырады. Қай жобадан жобаға кіріп, қалай салып, сатып,
минималды түрде қаржыны жұмсап, я максималды түрде табыс тауып, ол тапқан табысыңызды тағы да көбейтуге керемет схемалар. Сіздің, бұл оқып үйренуге сіздің көп мүмкіншілік береді, я, 5 айдың ішінде. Сондықтан да оқып үйреніңіздер, ВК-ворлдқа келдіңіздер ма, криптовалюта әлеміне ендіңіздер ма, жан жақты болыңыздар. Енді жобаны сақтауға күш салу дейді. Жобаны сақтауға күш салу... Қалай айтсам болады, қазір басшылық жобаның толыққанды жұмыс жасау ол бір, екіншіден, мына свежая кровь дейді ғой, криптовалюта әлемі өте тез дамып жатыр. Волатильності былай қояйық, я, курстың өсіп, нетуі, түсуі, я, бұны былай қоя тұрайық. Криптовалюта әлемінде технологиялар өте тез, керемет. Тіпті адамдар бақылап үлгермейтін жылдамдықпен дамып жатқандықтан, өте тез өзгерістер болып жатқандықтан, барынша біздің жобаны серіктестерге қызықты қылуға, мейлінше максималды түрде табысты қылуға барынша жұмыс жасап жатыр. Сондықтан біз өзіміз өз тарапымыздан серіктестер өз тарапымыздан жобаға жобаның ұтымды жақтарына табыс тапқысы келетін серіктестерді криптовалюта әлемінен қандай да бір жаңалық алып оқып үйренуге ұмтылған адамдарды әрине бірінші ол табыс көзі ғой, иә. Бинар қазір жұмыс жасап тұр жақсы, керемет, я, онда 90 жобасы керемет жұмыс жасап жатыр, я. Одан кейін век авто жобасы, я, үздік жобалар, я. Осы жобаларға серіктестерді барынша тартуға атсалысуымыз керек. Сіздер білесіздер, біздің век монетасының курсының өсуі ол әрине, қаншама серіктес көбейеді, қаншама серіктес пайдаланады, қаншама серіктес сатып алады, жинақтайды, болмаса жобаларда жұмыс жасауға салады, соған байланысты. Оны өздеріңіз өте жақсы білесіздер. Сондықтан да, әлгі алма піс, аузыма түс деп, құр отырудың қажеті жоқ. Барынша атсалысайық, барынша жұмыс жасайық, барынша еңбек етейік, осы еңбектің керемет жемістерін жеуге көресіздер, алдағы уақытта үлкен есіктер ашылады. Так, менің файлдарым аяқталыпты. Я, әрқашан жаңалықта болыңыздар, хабарда болыңыздар. Чаттарды қарап отырыңыздар, вебинарларға келіп отырыңыздар, я. Сұрақтар мен жауаптарыңыз болса қойыңыздар. Вебинарымыз біраз уақыт жүріпті. Сұрақтарыңыз болса қойып отырыңыздар, век автожобасы бойынша. Күлжахан ханым, сізге де рахмет. Я, вебинарларға келіп тұрыңыздар. Себебі кейде бір қандай да бір ақпарат жетпей жатады, білмей жатамыз, я. Ақпарат өте көп, білесіздер, серіктестер бізде бүкіл әлемнен, чаттар бізде 24 сағат жұмыс жасап тұрады, жаңалықтар, хабарлар 24 сағат келіп жатады. Сол үшін кейде қайсы бірін көрмей қалуымыз мүмкін, я. Оқымай қалуымыз мүмкін, көз әлгі тасадан жіберіп қалуымыз мүмкін. Сондықтан да
вебинарларға келіп тұрыңыздар, келмеген серіктестерге таратыңыздар, хабардар болсын. Сұрақтарыңыз жоқ болса, қоятын сұрақтарыңыз жоқ болса, онда жақсы кеште болыңыздар, мен сіздермен қоштасамын. ВК-волтпен бірге болыңыздар, холдер болуды үйреніңіздер, табыстарыңыз мол болсын, жақсы күнде жолығайық, сау болып тұрыңыздар.